Ассалаумағалейкум. Қазір Қазақстан тәуелсіз мемлекет емес. Біз тәуелсіз емеспіз. Біз Ресейдің отарымыз. Ресей бізді ешқандай соғыссыз, шайқассыз, қару-жарақсыз, тып-тыныш гибридтік соғыста жаулап алды. Және бізді басып алу үшін олар екі бағытта жұмыс істеді. Біріншісі идеология, екіншісі экономика. Идеологиялық соғыста жеңіске жету үшін олар негізгі қару ретінде орыс тілін қолданды. Қазақстанда орыс тілінің үстемдігін орнатып, орыс тілді ақпаратты бізге жаудырып, Ресейдің пропагандасымен халықтың миын улап, және Қазақстан билігіндегі ең маңызды лауазымды орындарға өз агенттерін қойып, одан басқа біздің ең маңызды, стратегиялық маңызды лауазымды орындарымызға, мысалы прокуратураға, полицияға, адам құқығын қорғайтын мекемелерге, солардың бәріне Ресейге қызмет ететін адамдарды қойып, сол арқылы біздің елімізде үстемдік орнатып, біздің елімізді қазір басқарып отыр. Оны бәріміз жақында өз көзімізбен көрдік, өзіміз куәгер болдық соған. Біздің билік өкілдеріміз Ресейден тікелей бұйрық алып, соларды орындап жүр. Мысалы, Дәурен Абаев Ресейден бұйрық алып, біздің ұлтшылдарымызға шабуыл жасап, оларды кемсітіп жатыр. Қазақ халқын Ресейдің аяғының астына жығып беріп, таптатып жатыр. Ол нені көрсетеді? Ол біздің Қазақстанның тәуелсіз мемлекет емес екенімізді көрсетеді. Біз Ресейдің субъектіміз. Ал енді экономикалық соғыста жеңіске жету үшін Ресей қандай әдіс қолданды? Олар Қазақстанды Еуразиялық одаққа кіргізіп, сол арқылы біздің экономикамызды түгелдей өздеріне бағындырып қойды. Сөйтіп, жылдан жылға бірте-бірте тып-тыныш жүріп, Қазақстанды Қытаймен қорқытып, Қытай кіреді, зауыт салады деп бізді әбден қорқытып, өздері тып-тыныш жүріп, біздің ең ірі мекемелеріміздің бәрін қазір сатып алып жатыр. Біздің ірі өндіріс орындарымызды, ірі компанияларымыздың бәрін Ресей сатып алып жатыр. Және біздің нарыққа кіріп, өз компанияларын кіргізіп, қазір қазақстандық жергілікті компаниялардың бәрін ығыстырып тастап, ресейлік монополия орнатып жатыр. Тіпті тендер жасағанның өзінде жергілікті компаниялардың ешқайсысы тендер ұтпайды. Өйткені тендер беретін маңызды орындарда Ресейдің мүддесін қорғап жүрген адамдар отыр. Олар Ресей компанияларына сол тендерлерді ұтқызып береді. Яғни біздің экономикамыз қазір толықтай Ресейге бағынышты деген сөз. Қазір кез келген дүкенге кіріп қараңыздар, тауарлардың 80% Ресейде өндіріледі. Бұл сұмдық емес пе? Тәуелсіз елдегі сатылатын тауарлардың 80% көрші мемлекеттен әкелінеді. Және жылдан жылға бұл жағдай ушығып бара жатыр. Енді бізге не істеу керек? Идеологиялық соғыста жеңіске жету үшін бәрімізге бір ауыздан тіл майданына қолдау көрсету керек. Бізге қазақ тілінің үстемдігін орнату керек. Қазақ тілді ортаны қалыптастыру керек. Ал оны біз қалай жүзеге асырамыз? Балаларымызды қазақ мектептеріне беру арқылы, тек қазақ тілді ақпаратты тұтыну арқылы, жүрген жерде қазақ тілін қолданып, құжат толтырамыз ба, басқа да іспен айналысамыз ба, тек қазақ тілін қолдану керек, және бәрімізге тіл майданына қосылып атсалысу керек. Қазақ тілінің үстемдігін орнату керек. Егер біз қазақ тілінің үстемдігін орнатсақ, біз идеологиялық соғыста жеңіске жетеміз. Ал енді экономика майданында жеңіске жету үшін бізге жалғыз нәрсе жеткілікті. Бүкіл қазаққа бір ауыздан бірігіп, Ресей тауарларынан бас тарту керек. Егер біз бәріміз бірігіп осы істі қолға алсақ, біз бұл соғыста жеңіске жете аламыз. Мысалы, мен өзім дүкенге кірген сайын өз уақытымды арнап, бүкіл тауарлардың арттағы жазбасын оқып, немесе баға көрсеткішіндегі жазбаларды оқып, оның қайда өндірілгенін қараймын. Егер Ресей болса, мен ол тауарды қайтадан орнына қоя саламын. Мен оны сатып алмаймын. Оның бағасына қарамаймын. Ол 2 есе арзан бола ма, 3 есе арзан бола ма, маған ол маңызды емес. Мен іздеп жүріп қазақстандық тауарды тауып аламын да, соны сатып аламын. Ол 2 есе қымбат бола ма, 3 есе қымбат бола ма, бірақ мен оны сатып аламын. Егер қазақстандық тауар болмаса, онда басқа елдердікі. Украина бола ма, Германия бола ма, Польша бола ма, Таиланд бола ма, тіпті кейбір кезде Қытайдың тауарын да сатып аламын. Егер басқа ешқандай таңдау еркі болмаса. Мен өзім шіріген бай емеспін. Ақшам тасып жатқан жоқ. Мен қарапайым тиын санап жүрген қазақпын. Менде қарыздарым толып жатыр.
Бірақ осындай іске келгенде, еліміздің экономикасына келгенде, мен тиын санамаймын. Біздің еліміздің экономикасы, еліміздің болашағы менің қалтамдағы ақшадан әлдеқайда маңызды. Осыны ойлау керек. Мен өзіміздің экономикамызды қолдап, Ресей тауарларын сатып алудан бас тартсам, тек өзіміздің ғана тауарларды сатып алсам, мен одан кедей болып кетпеймін. Бірақ мен жалғыз өзім бұл істе ешқандай нәтижеге қол жеткізе алмаймын. Сондықтан бүкіл қазақтарды бәріңізді осыған шақырамын. Өз жеке табыстарыңызды ғана ойламай, еліміздің болашағын ойлап, бәріміз бір ауыздан Ресей тауарларына бойкот жариялайық. Егер біз бір ауыздан бүкіл қазақ бірігіп осыны жүзеге асырсақ, біз қысқа мерзімде бұл шайқаста, бұл экономикалық соғыста жеңіске жете аламыз. Егер біз осы екі майданда, идеологиялық тіл майданында және экономика майданында, осы екі бағытта күресіп жеңіске жетсек, біз тәуелсіздігімізді қайтадан қайтарып аламыз. Бұл қиын іс емес. Бізге керегі не бар? Қазақ тілін талап ету, қазақ тілінің үстемдігін орнату және Ресей тауарларынан түбегейлі бас тарту. Егер біз осы екі бағытта жұмыс істесек, бұл екі істі қолға алсақ, бәріміз бірігіп, біз қысқа мерзімде қайтадан тәуелсіз ел боламыз. Бәріңізді осыған шақырамын.